Қашан Құран оқылса, оған құлақ салып тыңдаңдар да үндемеңдер. Әрине, мархиметке бөленесіңдер. Әлхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мұсылман бауырлар, енді біріншіден кешіккен өзір сұрайым. Енді қадыр Аллах ман шафаал, енді Алланың тағдыры екен, осындай болып қалдық. Енді уақытымызды көп не қылмай, енді өзіміздің сабағымызға оралайық. Иншалла сол бүгін сабағымыздың сол жалғасы самауи кітаптарға иман. Әрбір мұсылман адам білет, алты нәрсеге немесе сол жеті нәрсеге иман келтіру керек, иманның баптарынан болатын міндетті түрдегі нәрселер ғой. Сол аспаннан түскен кітаптар жайында кішкентай нүктеге тоқталып, соның жалғасына өтеміз иншалла. Енді жалғасы келесі сабақтарда болып жатар. Біріншіден, бұл кітаптарға иман келтіру міндеті Құран-ы Кәрімдегі аяттармен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннетіменен бекітілген нәрсе. Сондықтан әрбір мұсылман адам Алла тарапынан пайғамбар жөнелтіледі және пайғамбарларға кітап түсетіндігіне иман келтіру керек. Ал кітап түсетіндігінің оның дәлелдері тек Құран менен сүннеттен ғана келмейді, бәлки ақылға да салатын нәрселерге де келеді. Себебі, мысалы, енді қарапайым адамның өзінде де білесіздер, мына қанша ақыл менен тура жолды таптым деп Алланы танығанмен, адам өзінің жүріс-тұрыс, мінезін, мысалы, жүріс-тұрыстағы заң ережелерді, мұның бәрін біреуден үйрену керек. Алла тарапынан оны келтіретін пайғамбар болса, пайғамбар енді ол да адам баласы, бірде келсе, бірде дүниеден өтеді ғой. Әртүрлі жағдай болады. Сондықтан белгілі бір жайттар себебіменен Алла Тағала кейбір пайғамбарларға кітап жөнетеді. Сол кітаптар келген ірі пайғамбарлар Улул Азм, яғни жаңағы аса құрмет егелері деген лақаппенен аталып, бұл кісілерге кітап жөнетіледі. Әйтсе дағы қандай кітап жөнетілсе де Алла тарапынан, біріншіден білетін бір нәрсеміз Құран-ы Кәрімдегі бір ақиқат, Алла Тағала ол кітаптарды өзінің уахи етуші періштесі арқылы, көбінесе хабарларда келетіндігіндей Жәбірейіл алейхиссалам арқылы жөнетіп отырса. Екінші білетін бір ақиқатымыз, осы Құран-ы Кәрімге дейінгі түскен кітаптардың барлығы дерлік біздің заманымызға шейін өзінің түп нұсқалығында жетіп келмегендігі. Сол түп нұсқалығында жетіп келмегендігі үшін біз бұл кітаптарды Алла тарапынан келгендігі атын, келгендік тарихын мойындағанымызбен, бұл кітаптардың өзі затыменен жоқ болғандықтан, біз қазіргі мысалы Инжил, Таурат, Забур іспеттес кітаптарға оларды оқып, солардың дұрыстығын куәлік бермейміз. Және тағы бір ақиқатымыз, енді ол тарихта қанша дәлелденіп жатты, өздеріңіз білесіздер, Инжилдің бұрмаланып жатқандығын, оның тарихы бар, өздеріңіз оқыдыңыздар да бір жерлерінде. Сол Инжилді бірнеше тілдерге аударылғаннан себебінен де себеп болады дейді ғалымдарымыз. Сол үшін мысалы кейбір интернет баспаларда, кейбір қарапайым халықтардан естіп жатасыз, осы неге Құранды қазақша оқымайды, неге намаз қазақша оқымайды деп. Сол адамдардың құлағына алтын сырға енді, біліп алыңыздар, бір нәрсе аударылса өзінің түп нұсқасынан, ол мәнінде, дәмінде жоғалтады. Қарапайым мысал, біздің қазақтың мақалын алыңызшы, бір қарапайым қазақтың мақалын алыңыз. Сөйтіп сол қазақтың мақалын алып, соны бір орысша мақалға сөзбесіз аудара аласыз ба? Аударылмайды. Ал жарай, сөзбесіз аудармағаныңыз мақалды мақалмен аудардым дегенмен дәл сондай дәм шыға ма екен? Дәл сондай дәм, дәл сондай мағына шықпайды. Сол сияқты әрбір тілдің өзіндік дәмі, өзіндік ерекшелігі болғандықтан, қай тілде түсірілсе, сол тілде ғана қабылдану қажет еді. Құран-ы Кәрімде, мысал, бізге ең жақын діндердің бірі сол яхуди діні болса, біреуі христиан діні болса, осы жақын аралықтағы өткен. Жақын дегеніміздің өзі біреуіне 21 ғасыр болды. Иса алейхиссаламның мысалы туғанынан бері қарай келген уақыттарды есептесек, жобалас.
Ал Муса алейхиссалам одан тағы 15-16 ғасыр бұрын еді. Сонда ойласаң, ең жақын дегеніміздің өзі да, субханалла, осыншалықты уақыт алып отырды. Сол ең жақын түскен кітаптардың өздерінде қаншалықты зерттеліп, қаншалықты байқалып десе, мысалы, біздің күніге оқып атқан Фатиха сүренің өзі соларға баға беріп айтады, біреулерді адасқандар дейді, біреулерді Алланың ашуына қалғандар деп сипаттайды. Сонда ғалымдарымыз енді қайсысы кімдер дегенде, тәфсірші ғалымдарымыз бір ауыздан айтатыны, Алланың ашуына қалғандар, олар жаңалдегі біліп тұрып күнә жасағандар. Олар иудей халқы дейді. Расында да Муса алейхиссаламға түскен Таурат кітабын бұлар жоюға әрекет жасаған кездерде болған. Оны өзге тілге аударып, өзге тілменен дәмін келтірмекші болған кездерде болған. Бір замандар келіп, ақыры бұл кітап сол дегеніне жетіп жоғалып кеткен кездерде болды. Мысалы, Узайырдың хикаясы осылай келеді. Бір уақыттар келіп, Таурат жаттаған адамдар қалмай, ешкім болмағаннан, Узайыр алейхиссалам Құран-ы Кәрімдегі хикая бойынша 100 жыл ұйықтап қалады бір жерде. Сөйтіп тұрып, еліне қайтып барса, елі 100 жыл бұрын, мысалы, келген адамдардың со Тауратын ұмытып қалған, ортада көп нәрсе жоғалып кеткен да, білмейді. Ал бұл кісі Тауратты жатқа білген адамдардың бірі екен, со Тауратты жаңадан алып келгендей жаттап қайтып айтып бергеннен бұл кісіні, бұл Алланың ұлы, бұл қайтадан бір туылып өлді, бұл осындай деп, сондай ұлы дәрежеге шейін көтеріліп жібереді. Енді ұзын сөздің қысқасы, осы дін, иудей діні өзінің самауи аспаннан түскен кітабының қадырын жетіп біле алмай, сол кітапты өзге тілдерге аударып, сол аудармасының өзін аспан кітабыне ұқсатып, қабылдап, және сол жердегі бұйрықтардың өздерінің біразын өзгертіп, бұйрықтардың өздерінің біразын жеңілдетін кіреп, немесе бұрмалауға әрекет жасағандығынан Алланың қаһарына ұшырайды. Екінші бір тобымыз ол христиандар. Қанша ғалымдарымыз оны зерттеп жатыр, енді менен бұны талас мәселесі үшін айтып отқаным жоқ. Бәлкі енді мысалы тарихтағы мен анық-анық бір деректерге, фактілерді жаңалдегі айтып кетіп жатқаным ғой. Осы христиандардың да арасында да бұларды Алла Тағала адасқандар деп сипаттайды. Өйткені адасқан дегеніміз мүлде тура жолды көрмегенді айтады. Яғни бұл кісілерге расында да Иса алейхиссаламнан жеткен кітап болғаныменен мына қолындағы Инжил тарихшылардың жазған қолжазбалары ғана. Исаның өзінің диктовкасымен жаздырған еш нәрсесі жоқ. Бұлардың алдындағыларда. Бұл тек қана бір тарихшы отырып, баяғыда Иса деген кісі болған екен, ол осылай кепті, осылай кепті, жұрттан естіп алғанын жазады. Былайша айтқанда ауыз әдебиетінің көшірме түрі да, тарих пенен ауыз әдебиеті әлі бір-бірінен ажырамай тұрғандағы замандағы бұл әдеби кітап десе де болады. Бәлкі тарихи деректен гөрі әдеби кітапқа жақынырақ келеді. Өйткені тарих болу үшін оған даталар керек еді, тарих болу үшін оған белгілі бір ережелер керек еді, бірақ ол кездегі тарих пенен әдебиеттің ажырамағандығынан бұл әдебиге де тарихиға да екеуінің ортасында бір шатыс нәрсе жазылғандықтан бұл расында да құжат, яғни бір анық дәлел ретінде қабылданатын кітап бола алмай қалды. Әрі өзге тілде жазылды. Төрт кітабы төрт тілде жазылды. Төрт жағынан төрт түрлі замандағы адамдар жазылды. Онысы еш нәрсе емес, бертін келе ол кітаптың нұсқалары көбейіп кеткеннен бұлар жинап алып, валлаху алам, 50 мыңға жақын нұсқасы пайда болған дейді. Бір-біріне ұқсамайтын. Солардың бәрін сызып тастап, мынаны қабылдайық деп отырып, жыл сайын өзгертіп, ақыры біреуін қабылдайды. Ойласаңыз енді түптен түбін келгенде, мынау әсіл нұсқа, мынау оригинал деп көрсететіндей, бұл кісілерде кітабы жоқ болып шығады. Енді біздің бүгінгі осы сабағымызға бір қатысты нәрсеміз Құран-ы Кәрім. Ол да самауи кітаптардың ең соңғысы және ең төресі болып есептелінеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның бір уақиғасын айтпай өтпеуге болмайды. Бір күні Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Омар радиаллаһу анхудың қолынан қызыл пергамент көреді. Яғни қызыл парақ көреді да. Көбінесе бұл парақтар Инжил, Таурат жазылатын парақтар екен. Мұны көріп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жүзі қызарып кетеді. Қатты қызарады, яғни ашуланады да.
Сөйтіп Омарға айтады, егер сіздердің араларыңызда қазір Мұса тірі болғанда еді, ол да менің соңымнан еруге бұйрық алар еді, дейді. Ол да менің соңымнан еруге бұйрық алар еді, дейді Алла тарапынан. Өйткені бұл кісі өзінің осы заманның пайғамбары деген бұйрық алғасын, сол кісіні кегеннен кейін сол кісінің бұйрығы ғана жүретті, соның қол астында пайғамбарлардың бәрі Мұхаммед алейхиссалам бағыну міндеті жүктеледі екен. Сондықтан біріншіден сол кітаптың үкімі жойылғандығын білдіреді бұл пайғамбардың сөзі, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Екіншіден пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның қызғаныштығынан айтқандығы, бірінші өз дініңді біл, бірінші өзіңнің дініңді үйреніп ал, сонан соң өзгенің кітабын оқисың деген мағынадағы сөздер еді, дейді. Көп адамдар мысалы ана орыстың мен жаңалдегі мысалы қазір діни кітап сөрелерінде ана Инжил Атварнавый деп сатылып жатыр, біреулер соны қызық көріп сатып алады да оқиды. Бірақ ол өзінің салыстыратын еш нәрсесі жоқ, ол Құранды соншалықты жат біле ма? Ол немен салыстырғысы келеді оны? Ондай кітаптардың әлі неше атасы шығады. Сондай әрбір келген сондай Инжил сияқты, Таурат сияқты кітаптарды алып оқи беру керек пе? Өзіміздің Құранымыз тұрғанда алдымызда. Сол Құранымыздың өзін жөндеп зерттеп ала алмадық қой, байқасақ, қалай? Білесіздер, Омар радиаллаху анхуның заманында тарауихтың 20 рәкат болуының бір себептері бар еді. Қандай себептер еді? Құран көпшілік халықтың арасынан ұмытылып бара жатқандығы еді. Ол себеп еді. Яғни ол осындай бірнеше уақиғалар пайда болады да Омардың алдында. Сол қатты уақиғалардан бұл кісі әсерленіп байқайды, Мұхаммед алейхиссаламның үмметінің арасында Құранды бір жылдың ішінде еш болмағанда бір рет хатым қылатын адам азайып бара жатады да. Қарылар бар, бірнеше хатым қылатқан адамдар да болатын, не деген ғалымдар да бар. Бірақ көпшілік халық саналады ғой, ол ғалымдар емес, көпшілік халық арасы болса Құранды еш болмағанда бір рет хатым қылуға қолын тигізуге шамасы жетпей жалқау болып бара жатады. Содан бұл кісінің бұйрығыменен еш болмағанда Құранды бастан аяқ бір рет есту міндет қой деп, жылына бір рет келетін Рамазанның бәрін Құран айы қылып есептетейік, Құранның бүкіл бәрін оқыңдар деп бұйрық бергіздіретін содан. Бір себебі. Сол үшін осы себептерден ғалымдарымыз ала келе айтатыны, мына қазылықта үкім шығарылғанда егер бір адам Құраннан өйірді болмаса, дейді, қазылардың біреу айтады, мен бұл кісіден куәлік алмаймын, дейді. Субханалла, сондай да қазылар болғанда, Құраннан өйірді деген Құран оқитын әдеті болмаса, Құранды ашып оқып отыратын әдеті жоқ па ол кісінің? Жоқ. Мен бұл кісіні жаңа надан деп есептеймін, дейді екен. Ал надан адам куәлікке былайда былайда кетіп қалу ықтималы бар, мен бұл кісіден куәлікке алмаймын, куәлікке жүрмейді, дейді екен. Ауыр мәселелі, жеңіл мәселеде алына береді, бірақ нақты адам өмірі шешілетін сондай бір нақты жақсы бір қатты куә керек болатын жерде ол кісінің куәлігі жүрмейді екен. Құранның оқылу әдеті біздің Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям үмметінің әуелгілер сәләфтарымыздан қалдырып кеткен әдеттерінен. Құраннан бізде өйірт міндетті түрде әдет болу керек. Еш болмағанда жылына бір мәрте болса да сіз Құранда хатым етіп отыруыңыз керек. Жалқау адамның өзі, оның түсінігін қараңыз сіз. Оның түсініп отыру керек қой, жай емес. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді? Үш күннен жылдам оқыған Құран түсінілмепті деп айтылады. Содан ғалымдарымыз Құран оқысаңыз да үш күннен тез оқуға болмайды деп айтады. Құран екі түрлі оқылады, фикір үшін, зикір үшін, дейді. Фикір, яғни адам түсінігі үшін оқылады. Өйткені Құран міндетті түрде амал үшін түскен. Міндетті түрде амал үшін түскеннен кейін амал жасау үшін бірінші ұғыну керек емес па? Ал ұғынбай тұрып сіз қалай оны ұғынбай тұрып оны қалай амалға асырасыз? Сол үшін қалай ұғыну үшін оны бірінші оқу керек. Оқығанда да түсініп оқу керек. Арабшасын білмейсіз ба? Онда оның тәфсірін оқу керек. Аудармасына келетін болсақ, талас мәселелер бар. Соңғы кезде Құран аудармалары бар. Кейбір ғалымдарымыз сондай сөздер шығарып отыр. Құран аудармасы негізінде бидатқа баратын шығар, дейді. Себебі? Себебі сәләфтарда Құран аудармасы болмаған. Құран тәфсірі болғанда аударма болмаған.
екеуін айырмасы бар да. Аударма деген дословный перевод, сөзбе-сөз аударма. Сіз ондай кезде мүштабих аяттарды да аударуға тура келеді да, түсінесіз ба? А сәләфтарымыз бұл аяттарды үндемеген. Түсінесіз ба? Ал үндемеген аятты қалай аударасыз? Үндемеген сөзді қалай аударасыз? Зохирін аласыз ба? Қайтадан таласқа кіресіз ба сонда? Басқа біреуді адастырасыз ба? Тағы сұрақ шығарасыз ба біреуден? Яғни ол бір екіншіден, егер тәфсірі Құранның сәләфтарымызда болса, табиындарда болды, табиындарда. Мысалы, парсылар келді ғой. Парсылар дінге өте қатты махаббат қойды. Тіпті ғалымдардың көпшілігі парсылардан шыға бастады, ислам ғалымдарының. Егер бірақ солар, егер сол халыққа түсіндірем десе, араб тілі арқылы солар түсіндірді да, солар өзінің ұлты тілін сақтай білді. Бірақ сол халық неге парс тілінде Құран аудармалар шықпады сол кезде? Сөзбе-сөз аудармалар, тәржімелер. Мысалы, Абу Ханифа парсы болған. Құранды сүймеген ба бұл кісі? Сүйген, табиғи ғалым кісі. Неге Құранды бұл кісі өзі жарайды, қол тимеді? Неге шәкірттеріне парсша аудартпады? Мысалы, өзінің фәтуаларында Абу Ханифа намазды арабшасын біле алмай жатқан бастауыш адам арабша үйреніп алғанға дейін әлі үйрене алмады да, мен иншалла үйрене алады, бірақ бүгін бастап тұр да, бұл кісіге біраз сөздерін арабша айтсын да, дұғаларын парсша айтуға ақысы бар дейді. Бастауыш адамға. Қарасаңшы, намаздың арасына парсы сөздерін араластыруға фәтуа беріп отқан ғалым Құранды неге парсша аудартпады? Сұрақ шықпай ма? Әлбетте, Құранды тәржімалау, сөзбе-сөз аудару бұл сәләфтердің істерінен емес еді дейді. Бұл кейінгі ғалымдардың шығарған сөздері ғана. Біз оған кірмейік, жарайды. Біздің бүгінгі мәселеміз самауи кітаптар болса, осы иман барысында біздің білетініміз бірнеше нүкте ғана халайық. Біріншіден, біз Алла Тағала өзінің пайғамбарларына аспаннан, өзінің тарапынан кітап түсіретіндігі анық иман келтіреміз. Екіншіден, ол кітаптың түсуі, жаңалдегі мысалы, абиомы үлкендігі әрғалай болған. Біреулерге бірнеше парақ түсіп отса, біреулерге бүтін кітап түсіп отырған. Және әр пайғамбар әр түрлі мақсатта келгендіктен кітапты сол мақсатына қарай түсіп отырған. Мысалы, қазіргі христиандарға айтасыз. Кітабыңызды ашыңызшы, иә. Сол жерден «Эй, халайық, бүкіл адамзат» деген сөзді тауып беріңізші. Мынау біздің дін адамзатқа арналған деген сөз жоқ екен Инжилде да. Бәлкі Бани Исраилге түскендігі бар да. Бір нәрсе болса, «Эй, Бани Исраил қауымы, Бани Исраил қауымы» дейді. Сонан соң сұрақ шығады, сіз Бани Исраил емессіз ғой, сіз христиансыз. Мысалы, ұлтыңыз әртүрлі. Сіз Исраил қауымынан емессіз. Неге онда дін ұстанасыз десе, біз манауи Исраилымыз деп шығады. Субханаллады, көріңіз ба? Неге десе, өйткені шын Исраилдер бұдан теріс бұрылды, сондықтан біз манауи Исраилдер келіп, мұны қабылдадық дейді. Бұрмалау да енді. Ал Құран-ы Карим басқа кітаптардан үлкен айырмасы бүкіл халайыққа адамзатқа түскен. Ей иман келтіргендер дейді, болды, уақытын айтпайды, қай уақытта екен. Немесе, ей адамдар дейді. Я айюханна суғбуду раббакум деп келеді. Ей адам балалары, раббыларыңызға құлшылық етіңіздер деп келеді. Яғни Құран-ы Карим адамзаттың барлығына түсе, өзге кітаптар жекелеген халықтарға, жекелеген елдерге түскен, жекелеген мақсатқа түскен. Және үлкен айырмашылығы өзге кітаптардың көбі арлығы дейлік түп нұсқалығында сақталмады, және тіптен керек болса жойылып отырды. Өзінің соңынан ерген адамдардың себебінен де жойылып отырды. Ал Құран-ы Карим Алла тарапынан біріншіден сақталынады, оған Алла өзі Құранда сөз берген. Екіншіден біздің сол Құран сүйгіш үмметтің осы мұсылман халқының Құранға деген махаббатынан сақталады. Оған пайғамбарымыздың көптеген өсиеттерінен ұстанудан басталады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Құранды көтеріліп кетпестен бұрын көп оқыңдар деген насихаты бар.
Омардың Құранды жинатуындағы әдеті естеріңізде ма, я? Абу Бакрге кірген. Бір күні пайғамбарымыздың заманында, пайғамбарымыздың ең соңғы өмірінде алдына хат келеді пайғамбарымызға. Эмират тарафтан хат келеді. Хатта былай деп жазады. Менің бауырым Мұхаммед пайғамбарға, оның бауыры Мүсәйләма пайғамбардан. Көрдіңіз ба? О, бір пайғамбар пайда болды да. Ол сол пайғамбардың бәрі бауыр ғой енді. Сосын бауыр бауырына хат жазып атыр екен. Сөйтіп айтады ғой. Саған түскен Құран маған да түсіп жатыр. Бірақ Құрайш қауымы залым қауым екен. Бәрін өзіне алып алды дейді да. Деген хат жібереді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдына келген бірнеше істерменен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл кісіге хат арқылы ғана жауап береді. Бірақ басқалай жауап айтылмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям көз жұма салысыменен Абу Бакр радиаллаһу анху ислам үмметін аяққа тұрғызып енді белін буып жатқан сәтте мына жақтан да сол дұшпандар көтерілместік үшін жанына халық жинап 10 мыңның үстінде әскер жинап отырғандығы үшін бұл кісі сол жерге 3 мыңға жуық әскер жөнелтіп соғыс аштырады. Сол әскер барып Мүсәйләманы өлтіріп қайтады. Ол уақиға енді тарих уақиға, тарих беттерінде керемет уақиғалар менен, сондай бір әсем уақиғалар менен зейнеттелген. Оның ішінде не бір ерлік жасаған сахабалар бар, не бір ерлік жасаған табиындар бар. Сол кісілердің қаны менен, сол кісілердің тері менен жеткен жеңіс еді. Бірақ сол жеңістен жұрттың барлығы қуанып қайтса, Омар жылап қайтады. Жалма-жан Абу Бакрдың алдына кіретті, «Ей, Абу Бакр, құрдық десейші, құрдық десейші» дейді. Не болды? Сіз білесіз ба? Осы 3000 халықтың 1.5-1000 қайтты я дүниеден. Соның 700-і Құран жаттаған адам еді дейді. Егер әр соғыста осыншадан Құран жаттаған адам жоғалтып отырсақ, осыншадан Құран жаттаған адам жоғалтсақ, мына Құран қалмайды. Түп нұсқалығында қалмайды. Мұны жазу керек десе, бұл пайғамбарда болмаған. Пайғамбарымыз жинап, кітап қып жаз деген бұйрық жоқ, жазбаймын дейді. Содан алдына басқа сахабаларды ертіп кіріп, бұның маңыздылығын түсіндіре отырып, сахабалардың арасында жиналыс жасай отырып, бұл кісіге ұқтырып, бұл кісі рұқсат беру арқылы Құран алғашқы басылымымен жарық көреді. Осыдан бастап Құран кітап жүзінде пайда болады. Жазба кітапты айтып атырмын, қолымыздағы. Енді менің бұл жерде тағы бір айтпақшы нүктем халайық. Осы бізге келген Құранның маңыздылығы осы Құран жаттаған қарылармен келеді. Және Құран жаттаған қарылар қарапайым біреуден барып жаттап, соны жаттап айтып беруден емес. Құран жаттаған адам екінші бір өзінің ұстазынан ижаза алады, рұқсат алады. Ижазаның пайдасы туралы мен бір уақиға айтып берейін. Құрандағы ижазаның пайдасы. Йемен жерінде бір көне мешіт тұрады. Сол мешітті реставрация қылып жатады да енді. Ескірген қабырғаларын түсіреміз деп, сол қабырғалардың бетіндегі сылағын түсіріп жатқан кезінде қыштардың арасынан қаланған кірпіш қыштардың арасынан парақ табылады. Ашып қараса, Құранда жоқ аят бар да. Құран аятымен басталғанда, бірақ сөзі өзгеріп барып, басқаша болып кеткен. Яғни, Құрандағы бір аят шығады, бірақ ортасындағы сөзі басқаша да. Бүгін Құранды сізде жоқ бұл аят. Содан, субханалла, осы нәрсені пайдаланған жүрегінде бұзықшылығы бар адамдар, міне мұсылмандар Құранды жасырады екен ғой. Құранда жоқ аят бар болды міне, деп жар салады халыққа. Қалай құтылар едіңіз бұл сөзден? Айтыңызшы, көне мешіт пәлен жылдық, сахабалардың көзін көрген мешіт шығар. Сахаба болмаса табиынның көзін көрді. Сондай көне мешіт арасынан қағаз табылса,
ол Құран пергаменті болса да, ол аяттар жазылғанда, бәрі жақсы келетті, бір аяттың ортасында сөз кіртпесі барды. Ол кіртпе қосымша нәрсе Құранда қазіргі біздің Құранымызда жоқ. Содан халық шығады ғой, мынаяқта жүрегі бұзылған халық шығып айтады, міне көрдіңдер ма, мұсылмандар да өздерінің кітаптарын жазып алады екен ғой. Сонда осыны құтқарған Құран жаттаған қарилар алдарына айтып келіп айтады, жер бетіндегі әрбір пайғамбарға баратын ижазасын бар қариларды алдырайық дейді. Алдырмасаңыз телефон бар ғой. Телефон соғып, сол аятты оқытайық дейді. Оқытудан бұрын бұл кісі кімнен үйренгенін айта отырып пайғамбарға шейін үзбей барсын дейді. Содан басталады іздену. Мысал Йеменнен бір қари шығады, айтады: "Мен өзімнің ұстазым пәленшеден, ол кісі өзінің ұстазы төленшеден, солай 23-21 атадан пайғамбарымызға барады. Мен бұл аятты мен былай үйрендім" деп дұрысын оқып береді. Ал мынау ше, мен куә болам, дұрыс емес дейді. Жарайды, Мысырдан бір қари шақырады. Өзіңізді таныстырыңыз, мен пәленшемін. Құранды кімнен жаттадыңыз? Ұстазым төленшеден. Ол осылай пайғамбарға барады. Жарайды, ижазасы көрініп тұр ғой, бәрі жазылғанда, анық та. Содан шежіресін көрсетіп тұрғаннан соң, ал енді Құранның аяты, мынандай сауалымыз бар, мынау аятты оқып беріңіз десе, қазіргі біздің кітаптағыдай оқып береді. Осылайша жер бетіндегі барлық қарлар бір ауыздан оқып береді. Сонан соң айтады, қараңызшы, пайғамбарымызға дейді, бірнеше аталар жағынан қосылған қарилар шақыруға болады. Тіпті біреулердің силсилалары бір-бірінен өзгеше болуы да мүмкін да, бірақ бәрі бір ауыздан оқып отыр да. Құранның пәктігінің сақталуын қараңызшы, бірақ нәрсені оқып жатыр. Қанша жағынан кеп қосылса да, бірақ жағынан кеп оқылып жатыр. Соншалықты біздің Құранның тазалығы пәктігін қараңыз. Ла иляха илляллла вахдаху ла шарика ла. Халайық Құран-ы Карим самауи кітаптардың ішіндегі төресі болса, оған иман келтіру әрбір мұсылманның мойнындағы фарзы. Оған күмән келтіру біріншіден надандық, екіншіден күпірлік болып есептелінеді. Бірақ кейбір халық Құранды жақсы жетік түсінбегендіктен, Құранды сол кісінің жүрегіне жетіп бармағандықтан күмән жасап жатады. Ал кейбір бауырларымыз мысалы Құранды қадірлемегендігінен, оның құдіретін, оның сондай оқылуының дәмін, сәнін білмегендіктен бұл кісіге Құраннан мысал айтсаңыз, жоқ, сол Құраннан мысал айтпастан маған қарапай мысал айтсаң болмас беді деп айтады. Кейбір дінге шорқақ адамдар. Біздің айтатынымыз халайық, мына осы біздің заманымызда қазіргі мұсылман халқы, біздің әсіресе Қазақстанның мұсылмандары осы Құраннан барынша ұзап баратырмыз халайық. Сіздің Құраннан қанша әдетіңіз бар? Қанша оқисыз күніге? Бір қатар оқисыз ба? Он қатар оқисыз ба Құраннан? Бірақ әдетте тастамастан оқи аласыз ба? Жоқ әлде Құраннан шетте жүрсіз ба? Білесіз ба? Бұл Құран-ы Карим өлілерге емес, бұл Құран-ы Карим тірілерге түскен дейді. Тірілерге түскендіктен амал үшін түскен. Тек қана көп адам ойлайды, Құран-ы Карим, ана имамды молданы шақырған кезінде Құран оқы жіберіңіз десе оқиды, естіп алды, болды да, кете береміз. Өлікке оқылатын зат деп ойлайды. Ал бұл Құран, міне күнделікті сіздердің кейде естіп жүрген Ясин сүресінде айтылатыны сондай мағынасы,
тірілерге амал есін түсірілген кітап деп айтылғандықтан халайық Құран бірінші орында пікір етіп, оны амал жүзінде іске қолданатын зат деп есептелінеді. Сондықтан халайық біліңіздер, мына Құранды оқымастан, одан шетте жүрген адам қандай десе, пайғамбардың хадисі жауап беретін шығар, ол кісі қанша-қанша дінге деген иманы бар болса да, Құраннан шетте боп Құран оқымайтын болса, ол кісінің иісі әдемі болғанмен, дәмі ащы райхан гүлі сияқты болады дейді. Ал пайғамбарымыз басқа бір сөздерінде айтады екен, Құраннан жүрегінде, ішінде Құраны жоқ адам егесіз қалып кеткен үй сияқты дейді. Егесі жоқ үйді білесіздер ма? Қандай болатынын? Атқора болады. Келген қалаған нәрсе кіріп, ішіне дәрет сындырып кете береді. Егесі жоқ қой өткен ол жерде. Сондықтан халайық, менің тілім кемейді, мен қартайдым, мен әлі жаспын, менің қолым тимейді, мен дүние тауым керек, мен ондайым деген сылтауды қойыңыз. Құранға бет алыңыз, оны тәжвидпенен, әсемде әдемі ғып оқу әрекет жасаңыз. Құрандағы әдеп қалай оқылатындығы, оның барлық жағдайын иншалла келесі сабақта айтармыз. Бүгінгі осы сабағымызды бір нүктеменен бітіргім келетіні, бір үлкен халқың арасындағы сауалмен бітіргім келеді. Құран-ы Карим өлілерге оқыла ма? Және қабір басындағы Құран оқылу мәселесі. Біріншіден, өлілерге дұға жасап, соны иншалла Алла Тағалаға мысал енді, өлілерге дұға қылу біздің исламда дұрыс амал деп қабылданады. Оған дәлеліміз Құран-ы Каримдегі мәселен, «Раббана ғфирлана вали ихванина ләдина сабақуна біл иман» деген Құран аяттар, осыған ұқсас аяттар. Ей Раббым, бізді және бізден әуелгі өтіп кеткендерді өзің кешіргейсін деген. Немесе пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның өтіп кеткен адамдарға истиғфар етуі. Немесе пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның хадисі, әйгілі хадисі. Адамның амалы жабылат, үш нәрсе ғана қалады, соңынан дұға қылушы перзент деп үшеуінің біреуін айтып кететіндігі. Міне, осыған ұқсас пайғамбардың сөздерінен, және ғалымдарымыздың тұжырымдарынан алып, сенетін нәрсеміз халайық, дүниеден өтіп кеткен адамның соңынан дұға қылу біздің исламда бар. Яғни қолыңыз жайып, оның күнәсінің кешірімін тілеу да. Ал енді сол қарапайым дұға қылу бар болса, мен бір мысал айтайын. Ол мысалды жаңалдегі келтіріп жатқандағы нәрсем осы бүгінгі жаңалдегі алып отқан тақырыбымыздың біреуі қабір басындағы оқылатын Құран мәселесі. Расында да өзім енді аздап Ташкентте оқыдым, сонан соң Еменде оқыдым. Сол жерлерден білген түйгенім енді азды көпті білгенім. Осы қабір басында Құран оқылу қандай деген сауалға әртүрлі жауап естетінмін ұстаздарымнан. Ең соңғы жүрегіме қатты орныққан жауаптардың бірі, бұл ғалымдардың арасында талас мәселе. Бір ғалымдар Құранды оқуға болады десе қабір басында, бір ғалымдар қабір басында Құран оқуға болмайды дейді. Егер ортасын ұстанғын кесе, Фатиха сүресін оқы дейтін. Неге десең, Құран деген адамға Фатиха сөзі Құран дейді. Дұрыс па? Фатиха Құранның анасы, Умул Китап. Ал Құран оқыма деген адамдарға Фатиха дұға. Сондықтан Фатиха оқысаң екі жағынан да қателеспейсің дейді. Соны осыны ұстанатынмын. Соңғы кездерде енді басқа кітаптардан іздене отырып, осы екі дәлелді біраз ашатын уақыт тауып, осы мәселе төңірегінде ізденгенімнен тапқан бірнеше нәрселерім бар. Солардың бір шетінен тізбектеп айтып кеткім келетіні, біріншісі Ясин сүресі жайындағы әйгілі хадис. Мұны білесіздер, оны Табарани өзінің Әл-Кабир кітабында, тағы да Тирмизи да, Абу Дауд та осыған ұқсас шауахидтер келеді.
Бұл хадистің біразынан келетіндегі біразы Хасан десе кейбіреулер мұны сахиққа шығарған хадистер бар. Бұл әйгілі хадис Ясин сүресі жайында айтылған. Білесіздер, Құранның жүрегі Ясин. Кімде-кім Алла Тағаланы және ақыретті жақсы көретін болса, соны оқысын. Алла Тағала ол кісінің күнәлерін кешіреді. Және оны өлілеріңізге оқыңыздар деген хадис. Иқрау аля мәутәкум деген сөз. Мәутәкум деген сөз өлілеріңізге деп аталады. Осыны біраз ғалымдар, әсіресе мына современный ғалымдарымыз 20-шы ғасырдың тәуил қылады. Мәутәкум деген сөз өліп қалған деп аударылады араб тілінде, бірақ бұны бүйтіп аудармаймыз дейді. Қалай аударамыз? Өлім қалы үстінде жатқандар деп аударамыз. Сондықтан өлейін деп атқан адамға Ясин оқы деген мағынада ғой бұл дейді. Өлікке оқы деген емес дейді. Өлікке оқуға болмайды Құран. Бұл бидат дейді. Жарайды. Ал ғалымдар не деген екен десе, мысалы Имам Шаукани өзінің Найлул Аутар кітабында және Имам Табари осы Әл-Кабир кітабында және осыған ұқсас біраз ғалымдар осы хадис туралы шарқ қылғанда мәутәкум деген сөз тура мағынада келеді. Өлген адамның үстіне қабірінің басына барып Ясин сүресін оқу біздің шариғатымызда бар деп айтады. Оған осы хадис дәлел дейді. Тағы да бір нәрсе. Мысалы біздің Имам Азам мазхабын қарайықшы, 4 мазхабқа тоқталып өтуге әрекет жасайыншы. Біздің Имам Азам мазхабында мысалы Хидая кітабында бір адам дүниеден өтсе соңынан оның арқасынан қажылық қылуға бола ма деген мәселе қозғалады. Сол мәселе қозғалып жатқан кезінде ия болады, қандай да құлшылық ғибадат оған жасалуға болады, тіпті Құран оқуға да болады өлгеннен кейін ол кісінің атына дейді. Екінші бір мәселе, дәл осы мәселе Ибн Абидин деген кісі осы Хидаяның хашиясын жазған кезінде де Құран оқу мәселесіне келіп, қабір басында Құран оқу біздің шариғатымызда бар нәрсе. Және қандай да бір Алла Тағалаға жақындық үшін жасалған амал арқылы өліп кеткен адамға сауабын хадия ету біздің исламда бар, иншалла болады деп айтылады. Имам Шафии мазхабы. Имам Науави деген кісіні білесіз. Оның Әзкар деген кітабы қазір біздің дүкендерімізде де сатылып жатыр. Әзкар деген кітабы. Сол кітаптың өзін көріңіздер. Енді мен жақын сүрелерде кітаптарыңызда әдейі айтып отырмын. Мысалы 173-ші беттер шамасындағы кітапта былай деп жазады. Варуина фи сунанил байхақи би иснадин хасан. Хасан иснат пенен, яғни сахихтың інісі да бұл. Жақсы иснат пенен риуаят етіліп, Байхақи Сунан кітабында Хасан иснат пенен былай деп риуаят етіледі. Анна ибн Умар истахабба ай юқра аля қабри ба'да дафн ауэла сурат аль-бақара ва хатаматуха деп айтылады. Ибн Умар, Абдулла ибн Умар адам өлгеннен соң оның қабірінің басында Бақара сүресін алғашқы аяттарын және оның ең соңғы аяттарын оқуды мұстахаб амал депті дейді. Жақсы көріпті деп айтқан. Осы хадис жөнінде Науавидің осы келтірген Ибн Умардан келген хадис жөнінде Ибнул Қайым Джаузи өзінің Ар-Рух деген кітабында бұған әлде тоқталамыз. Зафарани деген кісіден риуаят етіп былай дейді. وقال حسن ابن صباح الزعفراني حسن ابن صباح زعفراني деген кісі былай дейді. سألت الشافعي عن القراءة عند القبر. Шафиидан қабір басында Құран оқу жайында сұрадым. فقال ولا айтты. لا بأس بها. Оқылуға бола береді деп жауап берді дейді. Имам Науаидың мысалы Имам Шафии мазхабындағы ең ірі кітаптарының біреуі Мәжмуъ кітабы. Ең авторитет кітаптарын біреу. Мысал біздің Ибн Абидиннің Раддул Мұхтар сияқты кітабы.
Сол китабында имам Науави былай деп айтады. Ястахиббу айямкуса, бұл 5-ші томында 185-ші бетінде келеді. Ястахиббу айямкуса аля аль-қабри бағда дафни саатан, ядуу лил-майит. Ва йастағфиру лаху. Насса аля шафи ва аттафақа алейхи ал-асхаб. Қалу. Ва йастахиббу ай йақра индаху шайан мин аль-Қурани ва ин хатаму аль-Қурана кана афдалу. Қабір басында жерлегеннен кейін біраз уақыт тұруға, тұрып дұға, мәйітке дұға ету мұстахап болады. Және оған күнәсінің кешірімін сұрауға. Имам Шафидан осылай нас келген. Және оның имам Шафидің жанындағы достары да осыған келісілген. Және олар былай деп айтты. Соның басында тұрып Құраннан бірнеше аяттар оқуға болады. Ал егер Құранның бәрін хатым етсе, абзалырақ болады дейді. Сіздердің күнделікті оқып жүрген кітаптарыңыздың біреуі Риядус Салихин кітабы. Сады праведных. Білмеймін, көп мұсылман жігіттерінің үйінде бар бұл. Сол кітаптың 161-ші глава дейді ғой, 161-ші параграфында 365-ші беттерінде келеді. Қала Шафии рахматуллаһ алейх. Имам Шафии рахматуллаһ алейх былай дейді. وَيَسْتَحِبُّ أَنْ يَقْرَأَ عِنْدَهُ شَيْءٌ مِنَ الْقُرْآنِ وَإِنْ خَتَمُ الْقُرْآنَ عِنْدَهُ كَانَ حَسَنًا. Қабір басында тұрып Құраннан кішкентай аяттар оқыса мұстахап болады, ал егер Құранның бәрін хатым қылса жақсы амал депті. Енді бір адамдар айтады. Адам өлгеннен соң оның амалдар дәптері бітеді. Сондықтан тек қана үш ақ амалды пайғамбарымыз айтып кеткен, басқа амалды айтпаған деген мысал айтады. Осы мысал бойынша мен жоғарыда айтпақшы болған хадисім және қазір айтпақшы болған осы хадисім мынау хадис еді. Әйгілі бұл хадис имам Бухариде де, Муслимде де келетін хадис. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір қабір басынан сахабалармен өтіп баратқанда екі қабірді көріп, жанына тоқтайды, айтады: "Білесіздер ме, мына екеуі қатты қиналып жатыр." Дейді да, әйгілі хадис, мен мағыналай айтып отырмын. Сөйтеді да, сол екі қабір басына жаңадегі шыбықты, құрманың жас шыбығын алып, екіге сындырып, қабірдің аяқ жағына шаншып қояды. Сөйтеді да, не дейді? Осы екеуі зікір етіп тұрады, және мына кеткен мәйіттің, иншалла, көріп жатқан фитналарын, азаптарын, қиыншылықтарын жеңілдететін шығар дейді. Бұл муттафақун алейх хадис. Осы хадистің шарқын оқып көргендеріңіз бар ма? Әшейін бұл хадисті оқимыз, болды, ары қарай өтіп кетеміз. Ал осы хадисті ғалымдарымыз қалай кеңейткен екен? Мысалы, Сахих Муслимде келеді, имам Науави айтады: واستحب العلماء قراءة القرآن عند القبر لهذا الحديث. Осы хадис себебінен ғалымдарымыз қабір басында Құран оқуды мұстахап көрді, жақсы көрді. لأنه سبب إذا كان يرجى تخفيف بتسبيح الجريد فتلاوة القرآن أولى. Қарапайым шыбықтың тәспісі дұрыс деп есептелсе, оқылған Құран одан абзалырақ болмай ма дейді. Бұл Сахих Муслимнің 3-ші томында 203-ші бетінде келеді. Бадриддин Айни деген кісі бар, ғалым. Умдатул Қари деген кітабы бар, Сахихул Бухари. Сахих Бухаридің шарқыда Умдатул Қари деп аталған әйгілі авторитет кітаптарының бірі. Осы кітабының 2-ші томында 437-ші беттерінде былай деп жазады. Имам Хаттаби: "Осы жоғарыда айтылған хадиске сүйене отырып, жоғардағы хадис Құранның қабір бастарында оқылуды мұстахап, дұрыс екендігін нұсқайды. Егер қарапайым ағаштың бұтағының өзі өлген адамның күнәсін жеңілдетіп, азабын жеңілдетсе, онда ол кісінің күнәсін жеңілдету үшін басында отырып Құран оқыған абзалырақ және дұрысырақ амал деп білемін" дейді. Сонан соң имам Малик мазхабы. Имам Малик мазхабында Ибн Рушд аль-Хафид деген кісі бар. Ол енді Ибн Рушд
деп айтылады кітаптарда. Мен әдей Әл-Хафид деген қосып отқаным, Ибн Рушд тарихта екеу өткен. Біреу Ибн Рушд деген бір кісі болған, кәфір болып өледі дүниеден, да? Арабтың философы, мен оны айтып отқан жоқым, сол кісінің немересі болған, ол кісі Малики мазхабында атақты фақих ғалым. Сол үшін Ибн Рушд Әл-Хафид деп айтатынымыз содан. Немересі. Кішкентай Ибн Рушдта Малики мазхабындағы ең ірі мұжтахид ғалымдардың бірі, Бидаятуль Мужтахид деген кітаптың егесі, сол кітаптың Науазил деген, сол кісінің Науазил деген кітабында, және Ибнуль Хадж деген кісінің Мадхал деген кітаптарында келетін мәселелерде осы қабір басында оқылатын Құран жайлы сұраған кезінде, бұл іс біздің үмметіміздің дұрыс деп көрілген амалдары, бұл мұстахаб амалдардан деп есептелінеді деп айтады. Мәлике мазхабы. Мен енді тоқталмақшы болған мазхабым, кейбір жігіттердің алдында қазір мода болып бара жатқан мазхаб, Ханбали мазхабы. Ханбали мазхабының ірі кітаптарының біреуі Муғни, Ибн Қудаманың Муғни кітабы. Екіншіден Ибнул Қайымның Рух деген кітабын қараңызшы. Ибнул Қайым кім? Ибн Таймияның шәкірті. Білесіздер ма? Ибн Қайым Джаузи былай деп айтады Рух деген кітабында. Зукира ан джамаатин мин ас-салафи аннахум аусау ан яқра инда қубурихим вақта дафн. Қала Абдул Хақ аль-Ишбили юрва анна Абдуллах ибн Умар أمر أن يقرأ عند قبره سورة البقرة وكان الإمام أحمد ينكر ذلك أولا حيث لم يبلغه فيه أثر ثم رجع عن ذلك ديبايتات أولغي وткен سلف بزدن وткен أولغلرمزدن بر топтарынан былай деп риwayat etilet قبر басында Құран оқылу өсиет етілген амалдардың бірі екен, яғни жақсы амалдардың бірі. Абдул-Хақ Ишбили былай деп айтады, Абдулла ибн Умардан риwayat етіледі, ол кісі қабір басында Бақара сүресін оқуды бұйыратын еді дейді. Және имам Ахмад әуелгі ол кісіге хадис жетпегендіктен бұл істі дұрыс емес деп көретін. Кейінірек бұл сөзінен ол кісі қайтты деп айтады. Ибнул Қайым Джаузияның сөзі. Тағы да сол кітабында, мысал 64-65 беттерінде Рух, Ар-Рух деген кітабында жазылады. Қалал Хилал, Хилал деген кісі айтады. Ва ахбарани Аль-Хасан ибн Ахмад Аль-Варрақ, хаддасана Али ибн Муса Аль-Хаддат, ва кана садуқан. Хасан ибн Ахмад Аль-Варрақ деген кісі бізге хабар беріп, айтады ол кісі Али ибн Муса Аль-Хаддат деген кісі бізге осы хадисті айтты дейді, бірлай деп айтып берді. Және ол кісі садуқ, шыншыл кісілердің біреді. Яғни хадис қабылданатын, сөзі қабылданатын адамдарын біреді. Күнту маа Ахмад ибн Ханбал ва Мухаммад ибн Қудама Аль-Джаухари фи жаназа. Ахмад ибн Ханбал және Мухаммад ибн Қудама Аль-Джаухари деген екі кісіменен бірге жаназада едім дейді. Бір адамның өлігінің үстінде еді, да? Фалама дуфинал майит жаласа раджулун дарирун яқра индал қабр. Майит жерленген соң бір кісі, сол жердегі бір кісі қабір басында Құран оқи бастады. Фақала лаху Ахмад, сонда Ахмад айтты: "Я хаза иннал қираату индал қабр бид'атун". Фалама харажна минал мақабир қала Мухаммад ибн Қудама ли Ахмад ибн Ханбал. Ахмад ибн Ханбал осыны ести салысыменен былай деді: "Ей бауырым, ей кісі, я раджул, қабір басында Құран оқу бидат деп айтты" дейді. Содан әл кісі оқымай қойған ғой енді. Сонан соң біз фалама харажна минал мақабир, қабірлерден шыққаннан соң қала Мухаммад ибн Қудама, яғни Аль-Джаухари деген кісі имам Ахмад қайтты: "Я Абу Абдалла, ма тақулу фи мубашшир аль-Халаби?" Мубашшир аль-Халаби деген кісі туралы не дейсіз деп сұрады. Қала сиқатун, ол кісі айтты: "Хадис қабыл етілетін адам". Қала катабту анху шайан, қала наам, фа ахбирни. Сонан соң имам сұрады одан:
Эй, Джаухари, сен одан бір нәрсен жаздың ба, деді. Иә, жаздым, деді. Онда маған айтсайшы, деді. Сол жазған хадисінді. Қала, ахбарани мубашир, яғни әл-халаби ғой енді. Ол кісі айтты, маған мубаширдің өзі айтты, дейді. Оны Джаухари айтып отыр. Ан Абдуррахман ибн Али ибн Аль-Джаллал, عن أبيه أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عنده عند رأسه بفاتحة البقرة وخاتمتها مبشر عبد الرحمن بن علدان وز ولكس وزن أكيسنين رواية تبايتت ولب جاتخان كيزنده وسيت يتت خبرنن باسند بقرة سوريسن باششاغ جني ين سونغ آياتتارن اوخوده وسيت يتب كتت ديد Қала, ол кісі айтты дейді. Не үшін өсиет еткенде? Самиату ибн Умар юса бидалика. Өйткені, ибн Умар, Абдулла ибн Умардың осылай деп өсиет еткенін естідім дейді. Соның себебінен екен да бұл. Фақала лаху Ахмад. Сонда Ахмад былай деді. Фарджи ва кул лир-раджул яқра. Онда қайт, әлгі кісіге айтшы, Құран оқысын деді. Деген екен. Түсінесіздер ма? Қабір басында қайтадан барып, Құран оқысын деп, ол кісі айтады. Өсиетін орындасын, өйткен пайғамбарда бар нәрсе дейді. Енді Ибн Құдаманың Әл-Мақдиси деген кісінің Мұғни деген атақты кітабы бар. Сол кісінің екінші томы 225-ші бетінде былай деп айтады. وأي قربة فعلها وجعل ثوابها للميت المسلم نفعه بذلك قندай да бір сауап амал жасап оның сауабын мұсылман мәйітке жолдаса нафаху бидалик инша аллахи алла қаласа бұл пайдалы болады деді дейді түсінікті ғой сол бір қандай да бір сауап амал жасаса болды Бір сауап амал жасап, оны мәйітке жолдаса, мұсылман мәйітке міндетті түрде. Иншалла содан пайдасы бар деді. Сол мына жерлерге шейін келді. Иля ан қала. Былай деп айтқанға шейін келді. Қуа қала бағдығым. Иза құриял Құрану индал мәйіт ау ұхдия илайхи сауабуху, кәне сауабу ли қариихи. Егер бір мәйіттің басында Құран оқылса, және соның сауабы мәйітке бағышталса, оқушыға да сауап болады. وَيَكُونُ الْمَيِّتُ كَأَنَّهُ حَاضِرُهَا Ал мәйіт адам соның дәл жанында отырғандай болады дейді. Енді ол да сауап алады деген мағынада ғой. فَتُرْجَ لَهُ الرَّحْمَةُ Сондықтан ол кісіге Алланың мейірімі жабуы үміт етіледі дейді. Жақсырақ болады. Алланың мейірімі Құран оқығанға жапқаннан кейін сол мәйітке де жабылады дейді. Алланың рахметі оған да жауады. وَلَنَا مَا ذَكَرْنَهُ Біз үшін осы айтылған дәлелдер жоғардағыдай болады. وَأَنَّهُ إِجْمَاعُ الْمُسْلِمِينَ Біліңіздер, қайталап айтам. إِجْمَاعُ الْمُسْلِمِينَ Бұл сөз мұсылмандардың ижмаы. Ижма, түсінікті ма? Үмметтің бұл ижма, бұл дәлел болады. فَإِنَّهُمْ فِي كُلِّ عَصْرٍ وَمِصْرٍ يَجْتَمِعُونَ وَيَقْرَأُونَ الْقُرْآنَ Өйткені олар әр ғасырда, әр жерлерде жиналып Құран оқитын еді. وَيَهْدُونَ ثَوَابَهُ إِلَى مَوْتَاهُمْ مِنْ غَيْرِ نَكِيرٍ Ешкім бұларды қайтармастан, өлген адамдарына осылайша олар өздерінің оқыған Құранының сауабын бағыштайтын еді дейді. Осы жерде біраз айтылған нәрселер сіздерге түсінікті болған шығар халайық. Яғни, ұзын сөзін тобықтай түйіні. Қабірдің басында Құран оқылу біздің шариғатымызда бар нәрсе, бидат емес. Мен төрт масхаб бойынша айттым. Түсінесіздер ма? Мен біреуінің әшейін бір шетінен или бір шетінен тартып-тартып алалаған жоқпын. Төрт масхабта да бар нәрсе. Және ижмаул умма, бұл мұсылмандардың барлығының ижмаы. Кім бұған не қылмаса, бұл кісіге хадис жетпеген болады. Төрт ірі халықтың арасында мазхаб, тіпті бес мазхаб. Имам Шауканидің мазхабында да мәйіт Құран оқылады мәйітке. Өлген адамға Құран оқылады. Құран оқылғаннан кейін оған бағышталады. Бағышталған Құран оқылу дұрыс болғандықтан, сондықтан айтатыным халайық өліктің басында, қабірдің басында да
үйінде де отырғанда да өлген адамға бағыштап Құран оқу болады, бір шарты менен ол кісі мұсылман болғаны дұрыс болады. Өйткені мұсылман болмаған кәпір адамға пайғамбарымызға келген аят бар, сіз қанша ол кісінің күнәсінің кешірімін сұрасаң да Алла оны кешірмейді, олардың қабірінің басында тұрма деген бұйрық бар. Сондықтан айтатыным, халайық, біздің дініміз ислам діні, кең дін. Сол ірі кең дінге кең қараған абзал болады. Бір нәрсені тар бір жерден түсініп алып ізденбестен, сіздер де иншалла біліміз дейсіздер, сондықтан бір жерде фанаттық түрде көзқарас жасамастан кеңірақ алыңыздар бір нәрсені. Сөйтіп барынша ғалымдардың сөздерінен, төрт мазхабтағы немесе ірі ғалымдардың сөздерінен ізденуге әрекет жасаңыз. Өйткені біздің ислам үмметі не деген білім пайғамбарымыздан мирас алып қалды, сол білім мирасын жерге шашып тастамастан, сол мирастан үмітсіз қалып кетпестен білім ізденуге әрекет жасайық. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирук ва атубу илайк.